Ассаляму алейкум, достар. Біліп жүремге жазлай, бауырлар, лайкта ямайық. 20 жылда с нуля салынғандар. Яғни жазықтық жерде, айдалада салынған қалалар. Қаланың аты Антричгард, Босния мен Герцеговинада орналасқан. 2011 жылы салынды. 15 миллион евро кеткен. 15 миллион жана қалаға өте аз емес пе? Және 2014 жылы бітті. Бұл қалада отель, түкен, университет, жалпы адамға керекті Сербия мен Герцеговинаның достықты нығайту үшін салынған. Себебі екеуі бір-бірін лайтқанда көре алмайды. 6000-ға жуық халық тұрады. Ресей елінде Сочи деген жерде Роза Хутер мен Горки Город деген қала салынған. Турист қаласы, қысқа таман туристер өте көп келеді, яғни жаңадан салынған қала. Гальштадт, Қытай. Қытай білесіздер, Nike-ты, Nuke-ты, Adidas-ты, Abibas-ты, iPhone-ды, Ahon-ды, сөйтіп шығара береді копиясын. Енді ол тіпті қаланың да копиясын шығара бастапты. Иә, Австрияға аумайтын қала жасаған. Австриялықтар өздері айтқан, 2005 пен 2010 аралығында Қытай туристері тым көп келеді деп. Біріккен Араб әмірлігінде Мастар деген эмират салынып жатыр, яғни бұларды эмират дейді. Бірақ бір қызығы, ол 10 жылдан аса салынып жатыр. Және 20 миллиард доллар кеткен. Әзірше бұл жерде 100 шақты адам тұрып жатыр. Тек қана бірақ дүкен бар. 2025 жылда біту керек деп отыр. Оңтүстік Кореяда Сонгто деген қала жасалған. Ақылды қала, мусор өзі жиналады, өзі жүреді, кәм светофор, бәрі ақылды, умный былай айтқанда, техникалы. Ақылды ғой, сол сияқты. Кореяның әкімшіліктері 500,000-ға жуық халық тұру керек болады деген. Бірақ та небәрі 500 мың емес, 70 мың халық тұрады. Неге десеңіз, Сонгто қаласы өте қымбат қала. Аренда өте қымбат. Көптеген халықтар әлі дайын емес ондай жерге тұруға. Көбісі тіпті кетіп жатыр. Арендаға беріп, немесе сатып жіберіп жатыр үйлерін. Катарда Лусайл деген қала салынып жатыр. Әлде салынып жатыр. Не үшін салынып жатыр? Өздеріңіз білесіздер, 2022 жылы Катарда әлем чемпионаты болады. Соған әдемілеп салынып жатыр. Аквапарк, велосипед жолдары, тіпті кәдімгі дамыған жерлерінің бірі условиямен бәрі болады осы жерде. Мен тіпті Катарда Лусайл деген қалаға барғым келіп жүр шыны керек. Ана суреттерін көріп кәдімгі жақсы көріп қалдым ол қаланы. Мен білмеймін неге жақсы көріп қалдым, бірақ жақсы көріп қалдым мен ол қаланы. Біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз. Айтпақшы, Қазақстанда білесіздер, Нұркент деген қала жаңадан салынды.